әуелі елімізде орын алған тағайындаулардан бастасақ. Сауат Мыңбаев Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы болып тағайындалды. Бұл туралы Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қорының баспасөз қызметі хабарлап отыр. Сауат Мұхамбетбайұлы Мыңбаев 1962 жылы 19 қарашада Алматы облысы Алагөл ауданында дүниеге келген. 1985 жылы Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетін экономист-кибернетик мамандығы бойынша тәмамдаған. Экономика ғылымдарының кандидаты. Ол 1995-98 жылдары Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігінде министрдің орынбасары, министрдің бірінші орынбасары, бірінші вице-министр қызметтерін атқарды. 1998 жылы Қазақстан Республикасы Қаржы министрі, 1999 жылы Қазақстан Республикасы Президенті әкімшілігі басшысының орынбасары. 1999 жылы шілдеде Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрі болып тағайындалды. 2003 жылғы маусымнан 2004 жылғы желтоқсанға дейін Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары. 2004 жылдың желтоқсанынан Қазақстан Республикасы индустрия және сауда министрі. 2006-2007 жылдары Самұрық Қазақстанның мемлекеттік активтерін басқару жөніндегі холдингі акционерлік қоғамының басқарма төрағасының қызметін атқарды. 2007-2010 жылдары Қазақстан Республикасы энергетика және минералдық ресурстар министрі, 2010-2013 жылдары Қазақстан Республикасы мұнай және газ министрі және 2013 жылғы шілдеден бүгінге дейін қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы қызметінде болды.